судың да сұрауы бар деп қазақ қана айтады. Бірақ әлемде көлікті таза тіршілік нәрімен жуып, унитазды мөп-мөлдір ішетін сумен шаятында осы біздің ел. Еуропалықтар естісе, есінен танатын бұл әдетті қоймасақ, 2040 жылға қарай әрбір екінші қазақстандық бір жұтым суға зар болады екен. Депутаттар дабыл қағу керек деп отыр. Жаңадан құрылған су шаруашылығы министрлігінің не бітіріп жатқаны бәрімізге қызық. Алдағы 15-20 жылдықта әрбір екінші қазақстандық сусыз қалуы мүмкін. Мәжілісте депутат Бақытжан Базарбек осындай болжам жасап, ел тұрғындарын тіршілік нәрін үнемдеуге шақырды. Халық қалаулысының сөзінше 2040 жылға қарай елімізде су тапшылығы 15 миллиард текше метр болады. Бұл шамамен Арал теңізімен пара-пар. Ресурсты сақтап қалу үшін қазірден бастап әрекет қылу керек дейді. Мәселен, су қоймаларын жекенің қолынан мемлекет меншігіне өткізу керек. Өйткені ол қожайындардың не істеп, не қойғаны белгісіз. Барлық бақылаудан тыс қалып отыр. Сондай-ақ маңызды стратегиялық нысан каналдар. Елдегі 3,5 мыңдай магистралдық және шаруашылық арна болса, оның жартысынан астамы тозығы жеткен. Салдарынан 60% су құрдымға кетіп жатыр. Мұны да жекеменшіктер дұрыс қарамай, ысырап қылуда дейді. Әріптестер, дабыл қағатын уақыт келді. Мысалы, 2040 жылы елімізде су тапшылығы 15 миллиард текше метрді құрайды. Бұл шамамен Арал теңізіне пара-пар су. Ойлап қараңыздаш, еліміз таза ауыз су ретінде пайдаланатын судың көлемі кемі 50%-ке азаяды. Сонда әрбір екінші менің отандасым ауыз сусыз қалады деген сөз емес пе? Базарбектің базынасын депутат Сергей Пономарев те қостады. Оның сөзінше Қазақстан 90%-дан астам мөлшерде іргелес мемлекеттердің суларына тәуелді. 2030 жылға қарай көршілерде тапшылық орын алу қаупі бар. Бұл бізге екесе соққы. Агроөнеркәсіп орындары мен шаруашылықтар жұмыс науқаны басталғанда қара суды ысырап етпеу керек. Еріген қар суы мен тасқын суды тиімді пайдалануға, оны үнемдеу технологияларын енгізуге шақырды. Сондай-ақ кімде-кім суды нормадан тыс тұтынатын болса, сол асып кеткен текше метрге еселеп төлеу қажет дейді. Европейцы просто падают в обморок. Еуропалықтар біздің көлікті ауыз сумен жуатынымызды көргенде есінен танып қалатын шығар. Бізден басқа бәрі бұл әрекетімізге таңғалады. Президент су тұтыну мәдениетін қалыптастыру мақсатында суды нормадан тыс тұтынатындарға жоғарғы тариф енгізу міндетін қойды. Бұл дұрыс шешім. Суды белгіленген мөлшерден көп пайдаланғандар көбірек төлеуі орында. Бұл мәселе мәжіліс қабырғасында бұған дейін де көтеріліп келді. Сондықтан бүгін төменгі палата төрағасы Ерлан Қошанов үкімет мүшелерін келесі жиында есеп беруге шақырды. Шынында да өте өзекті мәселе көтеріліп отыр. Өткен аптада әріптестеріміз оны көтерген болатын. Сондықтан жаңағы ұсыныс берілген ұсынысты келесі отырыстардың біріне үкімет мүшелерін тиісті шақырып, осы жерде осы суды үнемдеу мәселесі, суды тиімді пайдалану мәселесі, негізінен су мәселесі бойынша есебін тыңдағанымыз дұрыс болады деп ойлаймын. Депутаттар 2026 жылға қарай ауыл аймақты таза ауыз сумен қамтамасыз ету міндеті тұрғанын еске салды. Бірақ қазіргідей өнеркәсіп пен шаруашылықтың жөнсіз суды қолдануын ретке келтірмесек бәрі бекер дейді. Олар үкімет тарапынан белсенділік танытуды сұрады. Жоғарыда аталған сауалдар әзірше жай ғана ұсыныс. Келесі отырыста министрлер мен мәжілісмендер оның әрбірін жіктеп талқыға салмақ. Динара Жарқынбек, Еуразия бірінші арнасы.